Науалы және Мақаншы ауылдарында үйге мұқтаж жандарды баспанамен қамту мақсатында «Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері» атты ұлттық жоба аясында жиыны 16 пәтер пайдалануға берілді. Баспана иелері ауылдағы көпбалалы және жалғызбасты аналар. Республика күніне орай ұйымдастырылған шара ауыл халқын қуанышқа бөледі. Мақаншы ауылында мына мерекеміз республика күніне орай кеше ауылда, бүгін мен Мақаншыда жаңа үйлердің кілттерін табыстап, тізімде тұрған кісілерді қуанту үстіндеміз. Енді жалпы аудан бойынша 62 қабатты тұрғын үйлер салынуда. Бүгін жоспарымызға сәйкес осының барлығын аз қамтылған отбасы, көп балалар, жаңағы қолында жетім балалар бар балаларға берілді. Бүгінгі таңда Үржар ауданы бойынша 1205 адам үй кезегінде тұр. Алдағы уақытта да баспана мәселесін шешу мақсатында тұрғын үйлер салынатын болады. Мақаншы әкімшілігі ұжымдарына өте көп-көп рахмет. Баспана алып жатырмыз. Басқа да үлкен-үлкен семья отбастарына жұғысты болсын. Жұмыстарыңызға сәттілік, табыс тілеймін. Рахмет, алла риза болсын сіздерге. Көп балалы аналар мемлекеттің қолдауын сезініп отыр. Үржар ауданындағы шара халықтың рухын көтерді. Тұрғын үйлердің ел игілігіне берілуі ауылды дамыту бағытында жасалып жатқан игі шаралардың көрінісі. Мақпал Маратқызы, Семей телеарнасы.